Ангиография деп аталатын мына құрал жабдық қаламыздың жетінші клиникасынан басқа республиканың еш жерінде жоқ дейді мамандар. Қыруар қаржыға сатып алынған осы жабдықтың көмегімен былтырғы жылдың наурыз айынан есептегенде 40-қа жуық науқас аман алып қалған. Инсульт дерті ми қан тамырлар ауруларының ішіндегі ең қауіпті түрі болып табылады. Мәселе мына Гүлбаршын есімді 24 жастағы емделуші 2 күн бұрын ғана инсульт диагнозымен келіп түскен болатын. Сөйлеу мүмкіндігінен айырылған бұл сырқаттанушы ангиографиялық отаның көмегімен тілге келе бастады. Сейчас голова больше болит? Да, болит. Поболело, да? Да. Речь лучше стала? Это уже, да. Айта кету керек, бір ғана Алматы қаласының көлемінде мыңға тарта науқас дәл осындай отаға зәру болып отыр. Ал мына құрылғының көмегімен ми қан тамыр ауруларының ең қиын дертіне шалдыққан адамдар тегін емделе алады. Сондай ақ бұл пышақсыз жасалынатын ота. Соңғы заманауи, соңғы поколениенің аппараты. Ол одан ертерек шыққан аппарат, бірақ та ол аппаратта жаман емес, ол жаңа қан тамырларға жасалынатын біраз көмек көрсетуге болады. Эндоваскулярлық тура сондай аппарат, бірақ та мына соңғысы. На бұндай аппарат, өзіміздің осы жақын елдерде бұндай аппарат жоқ. Ең жақынғы мемлекет осындай аппарат алынған біздің алымызда ол Швейцария. Ғалымдардың есебі бойынша Евразияда ми қан тамырлар дертіне шалдығатындар саны жөнінен Ресей көш бастап тұр. Аталған елде жылына 300 мың адам атынан атүркетін ауруға шалдығады. Инсульт ауру ол дүние жүзінде ең жиі кездесетін аурулардың үшінші қатарында тұрады. Инвалид адамды мүгедектік қылатын аурулардың ішінде бірінші орынды алады. Ресей мемлекетінде жылына 350 мың инсульт кездесетін болса, біз Ресейден 10 есе кішіміз, бізде кем дегенде 35 мың жаңа инсульт кездесіп жатады. Ал біздің елде 35 мыңға жуық адам дерттің осы түріне шалдыққан. Ақ қалаттылар мұндай дертке шалдыққандары ем тегін жүргізілетін тағы бір ескертеді. Самат Нұрланбекұлы, Ялқын Жанашымжанов, Алматы телеарнасы.